21 қашқында жалғыз тоқтатқан жауынгер. Негізі, бір өзі талайды жайрат салатын батырлар туралы біз көбінесе аңыз ертегілерден естейміз. Бірақ ондай ер жүректер ортамызда да жүр. Ербол Отарбаевтың ерлігі есіңізде болар. Хабар агенттігі сол бүгінгінің батыр жайлы фильм түсірді. Дәл қазір Астанада туындының алдын-ала көрсетілімі болып жатыр. Әріптесім Айбар Төлжанұлы бізбен сол жақтан тікелей қосылды және көрген білгенімен бөлісуге дайын. Айбар, қандай қызық болып жатыр? Рахмет, Бауыржан, баршаңызға қайырлы кеш. Біз дәл қазір Қазақстан орталық концерт залында тұрмыз. Көз қарақты көрермен, әсіресе қандай мықты фильм көруге болады деген ағайын беріреге отырыңыздар. Былтыр Хабар агенттігі еліміздің ұлттық ұланымен және Аю Синема компаниясымен бірлесе отырып, 6-шы бекет фильмін түсірген болатын. Ол туралы біз осы уақытқа дейін айтқанбыз. Енді міне, көптен күткен ұлы той, көптен күткен фильмнің алдын ала көрсетілімі. Мен қысқаша айтып берейін. Фильм жалпы осыдан 8 жыл бұрын өз әскери борышын өтеп жүрген Ербол Отарбаев туралы. 2010 жылдың 22 маусымы. Сол күні Ербол өзі қарауылдап жатқан Ақтаудағы түрмеден 21 жазасын өтеуші қашпақ болады. Алайда ержүрек Ербол бәріне қарсы тұрады. Мұндай жас жігіттің сонша адамға қарсы тұруы әрине батырлық, ерлік, өжеттік. Құрметті көрермен, дәл қазір фильм туралы Хабар агенттігі басқарма төрайымының орынбасары Ринат Кертаев мырза бізге айтып береді. Ринат Думанұлы, кеш жарық. Жалпы неліктен осы әскери тақырып таңдалып алынды? Бұл әскери тақырыптың таңдалуының басты себебі бұл тәуелсіз Қазақстанда өзіміздің Ақтау қаласында күнделікті әскери міндетін атқарып жүрген қарапайым сарбаздар мен сардарлардың басында өткен шынайы оқиға болғандықтан таңдалып алынды. Әрине, қазір елімізде көптеген сериалдар, көптеген толық метражды фильмдер түсіріліп жатыр. Бірақ онда бүгінгі заманның қаһармандарын, бүгінгі заманғы қарапайым ерліктерді көрсету өкінішке қарай аз. Сол себептен біз отандық сериалды, отандық кино өндірісін дамытуға атсалысып жатқан үлкен ұлттық арна ретінде осы шынайы оқиғаны таңдап алуды жөн деп шештік. Және де бұл толық метражды фильм биыл Хабар агенттігі жоспарлап отқан екі үлкен премьераның бірі. Осы 15 наурыздан бастап 6-шы бекет фильмі кинотеатрға шығатын болса, наурыз айының соңында Батырлар жол деп аталатын біздің батыр бабаларымыздың ерлігін әспеттейтін, насихаттайтын жас ұрпаққа үлгі болатын тағы екінші патриоттық жобамыз жоспарлануда. Екі толық метражды фильм де кинотеатрларда Қазақстан аумағында көрсетіліп біткеннен кейін Хабар арнасының көрермендері сериалдық нұсқасын тамашалай алатын болады. Және осы 6-шы бекет толық метражды фильмінің көрсетілімі тек қазақстандық кинотеатрларда ғана емес, отандық премьера біткеннен кейін Ресейдің 5 қаласында бірнеше кинотеатрларда көрсетіледі деп жоспарлануда. Және соңында тағы бір айтатын ерекше дүние, фильмнің басты кейіпкері Ербол бауырымыз, ерлік жасаған азамат, 1991 жылы тәуелсіздік күнде туған азамат екен. Сондықтан бұл бір жағынан тәуелсіздік кейіпкерлерінің ерлігін, батырлығын жас ұрпаққа насихаттайтын шынайы фильм, шынайы картина деп есептейміз. Ақпаратыңызға рахмет. Айта кетейік, осы 6-шы бекет фильмінен бөлек 5 сериалы телесериалда түсірілді, ол да дайын, оны алдағы уақытта біздің арнамыздан тамашалай аласыздар. Мұның барлығы эфирді толтыру үшін, не болмаса көк экранды көріп отырған көрерменнің көңілін көтеру үшін емес, көпшілікке осы ерлікті, патриотизмді, жастарға өнеге, көпшілікке ой салу үшін жасалған дүниелер. Сондықтан бұл фильм басқалардан өзгерек, оны көретұғын көз керек. Құрметті көз қарақты көрермен, қапы қалмаңыздар, хабарды көріңіздер. Біз айттық, сіздер көріңіздер. Бауыржан, сен де шыдай алмай отқан боларсың. Уайымдама, өйткені бұл фильмді жаңа айтылды ғой. Алдағы уақытта кинотеатрлардан көруге мүмкіндік бар. Балашағаңды алып, барып көруіңе болады. Ер болсаң, ер болдай бол деген тілекпен біз тікелей байланысымызды аяқтаймыз. Бауыржан, сөз тізгіні өзіңде. Міндетті түрде барып көретін боламыз. Ақпаратыңа рахмет, Айбар. Біз жалғастырамыз.